Соңғы уақытта балалардың терезеден құлау фактісі жиілеп кетті. Осындай жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында Қызылжар ауданында қауіпсіз терезе акциясы өтті. Науқанда аудан прокуратурасы мен білім бөлімі ұйымдастырған әріптесімнің сюжетіне зер салайық. Акция барысында ұйымдастырушылар терезе бекіткіштеріне арнайы қаражат бөлді. Нәтижесінде аудан орталығында тұратын 5 отбасының үйінің терезесіне арнайы құлып орнатылды. Соның ішінде оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасымен өңірге көшіп келген отбасылар да бар. Мен оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасымен Қызылорда облысынан көшіп келгенбіз. Осында бізде 2 этаждық үйден пәтер берді. Бұл пәтерлерді мен кішкентай өзім көпбалалы анамын, кішкентай баламнан қорқатын едім, терезе ашылған кезінде ол құлап кететін түрлі жағдайларды естейміз жаңалықтардан. Сол себепті қорқатын едім, Қызылжар ауданының білім басқармасына рахмет, осындай тегін тереземізге замок орнатып беріп жатыр. Көп-көп алғысымыз шексіз, көп балалы аналарға осындай қолдау көрсеткеніне рахметім бар. Оқыс жайттарының алдын алу мақсатында мұндай шара ауданда жыл сайын өтеді. Маңызды акцияны Қызылжар аудандық прокуратурасы білім бөлімімен бірлесе отырып ұйымдастырды. Қызылжар ауданының білім беру ұйымдарында профилактикалық іс-шаралар өткізілуде. Олар әңгімелесулер, пікірталастар, флешмобтар, сынып сағаттары, барлық іс-шаралар қауіпсіздік ережелеріне байланысты бағытталған. Біз осы іс-шараны, акцияны өткізу барысында ата-аналардың назарын балалардың қауіпсіздігіне бағыттағымыз келіп отыр. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады. Толған Айбисембаева, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.